журналистердің назарына бүгін Алматы қаласының әкімі Ахметжан Есімов телікті. Қаладағы алапат өрт жарпыған үйдің тұрғындармен кездескен әкім жөндеу және құрылыс жұмыстарының барысымен танысты. Сонымен бірге өрттің себебі болған бензовоздың жүргізушісі мемлекеттік марапатқа ұсынылуы мүмкін екендігі белгілі болды. Тілші толықтырады. Ахметжан Есімов алдымен апат болған жерге барып гүлшоқтарын қойды. Одан кейін тілсіз жау шарпыған үйді аралап тұрғындармен кездесті. Қазір мұндағы бірқатар пәтерлерде құрылыс жұмыстары басталып кеткен. Алайда баспанасыз қалған тұрғындар бағалау жұмыстарында біраз шикіліктің бар екенін айтуда. Сондықтан бұл іске билік тарапынан бақылау болса деген талап тілектерін жеткізді. Маған Гелес компаниясының қызметкерлері келіп, жанып кеткен тоңазытқыштың құжаттарын сұрады. Ол да өртеніп кеткен ғой. Енді сауда жасаған дүкенге барып, құжат дайындап жүрміз. Мұнан бөлек тұрғындар өрт шарпыған үйдің ауласында қалпына келтіріп беруді сұрады. Себебі мұнда балалар алаңы жоқ, сондықтан қала басшысына көлік тұрағын айналған жерді демалыс орын етсек деген тілектерін айтты. Сонымен қатар қала басшысы қаза тапқан көлік жүргізушісіне қатысты жасаған мәлімдемесін тағы да нақтылады. Ахметжан Есімов 27 жастағы марқұмды мемлекеттік марапатқа ұсынуға дайын екенін айтты. Бірақ ол үшін техникалық сараптаманың қорытындысын күтуге тура келеді. Яғни жанармай тиеген көліктің неліктен апатқа ұшырағанын анықтап алу қажет. Ұсынамын. Егер де қазір біз тиісті органдардан экспертизан алғаннан кейін ол бар, соның кейін тағы да ескерткіш туралы әңгімелер көтеріліп жатыр, бірақ ол туралы да ойланамыз. Оның бәрін шешуге болады. Ең негізгі бізге оған қажетті құжаттамалар керек. Сондай-ақ қазір қызыл жалыннан зардап шеккендерге көмек көрсету үшін арна есеп шоттары ашылып қаржы жиналуда. Бұдан бөлек қала есебінен зардап шеккендерге 5 айлық есептік көрсеткіш көлемінде қаржылай көмек көрсетілетін болды. Ал құрылыс жұмыстары күзге дейін аяқталуы тиіс. Бұл шығынның бәрін Гелиз компаниясы өз мойнына алып отыр. Оңалтай Қуандық, Ясын Рақын, 7-ші арна, Алматы.